Бүгін Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеуов Беларусь еліне ресми сапармен барды. Екіжақты кездесу өтіп, президент Александр Лукашенко Мұрат Нұртілеуді қабылдады. Іс сапарда біздің тілшілерімізде жүр. Гүлзия дәл қазір сол Беларусь елінен шығып, бізбен ақпарат бөлісуге әзір. Гүлзия, қалыңыз қалай? Екіжақты кездесу қалай өтті? Қандай ақпарат бар? Айта отырыңыз. Қайырлы кеш, студия. Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары, Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеуов Беларусь еліне астанасы Минск қаласына алғашқы ресми сапармен келді. Алдымен жеңіс монументінде гүл шоқтарын қоюмен басталды. Мұнан соң Беларусь президенті Александр Лукашенко Тәуелсіздік сарайында, яғни өзінің резиденциясында Мұрат Нұртілеуді қабылдады. Мұнан соң сыртқы істер министрлігіне жол тартқан Қазақстан делегациясы екі ел министрлерінің кездесуіне куә болды. Қос тарап өзара сауда, машина жасау, ауыл шаруашылығы, көлік және басқа да салаларда бірлескен жобаларды жүзеге асырып келеді. Былтыр 1 миллиард доллардан асатын сауданың тұрақты өсуі байқалды. Бірінші тоқсанның өзінде сауда көлемі 22% өсіп 212 миллион доллар болды. Қазақстан Беларусь ынтымақтастығының нәтижесінде әртүрлі салада 80-нен астам келісім бар. Айта кетейін, ертең ресми сапар жалғасын табады. Минск төріне ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы сыртқы істер министрлерінің кеңесі өтеді. Азамат, бүгінгі жиыннан мендегі бар ақпарат осы. Ертең басты шаралар өткізіледі. Сөз тізгіні өзіңізде. Жақсы, Гүлзия. Е, алдағы уақыттар өзіңізден ақпарат күтетін боламыз. Қадірлі көрермен, Беларусь елінен шыққан әріптесім Гүлзия Нақпықызы болатын.